Жалпы ким бай болсо кимейт, ким бакыбатты болсо кимейт. Бирок осы үнемдеп жүрүп бай болатын адамдар өтө сирек. Үнөмө дирилдеп калсылдап жүргөн адамдын билими жана биликтилиги де солай төмөн болот. Үнөмдөөдүн аягы неге апарат? Үнөмдөөдүн аягы мындай иш касиретке апарат. Үнөмдөө деген жаксы касиет па? Өкүнүчкө карай биздин кандастарыбыздын көбү үнөмдөмөйтүн нерседен үнөмдөйт, ал үнөмдөйтүн нерсени үнөмдөмөйт. Калай болсо солай жумсайт. Жалпы ким бай болсо кимейт, ким бакыбатты болсо кимейт. Адамдардын баарлыгы байда бакыбатты болгусу келет. Бирок осы үнөмдөп жүрүп бай болотун адамдар өтө сирек. Жалпы жагдайын жасап, байда бакыбатты болуудун эң терс жолу ол үнөмдөө. Үнөмдөп, дирилдеп, калчылдап, анадан аяп, мынадан аяп күндөр өтөт. Көптеген үйгө барсаң, мына шамды өшөр, шамды өшөр, суду токтат деп жатат. Сол жерде бул обол болот деп эмес, шыгын чыгып жатыр деп ойлойт. Мен де үйдө шамды өшүрүп жүрүүгө тырысам, суду да артык жумсамауга. Мисалы, душ кабылдап сууга түшүп жатсам, сону өшүрүп коюуга тырысам. Неге десең, бул ысырап. Сол үчүн гана. Бирок сол аркылуу бир акшам дүнөм деп сол аркылуу табыс табам деп ойломайм. Ал көп адамдар шыгын чыгып кетүүдөн коркат. Ал шыгын чыгармайтын жерде шыгын чыгарат. Жалпы үнөмдөө нени үнөмдөө керек? Менчи уақытты үнөмдөө керек. Эң үлкен байлык уақыт. Уақытты тиімдүү жумсау керек. Бүгүн мине 24 сагатымдын канча уақытын мен тиімдүү пайдалана алдым, дұрыс жумсай алдым деген суроокту үнөмү коюп отуруу керек. Дәл қазір не істеп жатырмын? Уақытымды қайда жұмсап жатырмын? Уақытымды құртып жатырмын ба? Жоқ, жұмсап жатырмын ба деп. Ал неден үнемдемеу керек? Мысалы, кәсіп жасайтын адам ең үнемдемейтін нәрсесі жарнамадан үнемдемеу керек. Осы әлемдегі ең мықты бизнесмендердің бірі, өзі философ Генри Форд айтады. Жарнаманың маған қаншама тұтынушы әкелетін, қаншама тиімді екенін білмеймін. Бирок 1 доллар тапсам, сонун өзүн жарнамага жумсар едим. Жарнаманы шыгын деп карамоо керек. Жарнаманы ол инвестиция деп карау керек. Тагы неден үнөмдөмө керек? Мыкты мамандардан үнөмдөмө керек. Мыкты маман мыкты акча турат. Сонун акысын төлөп, содан акчаны аямай берүү керек. Сонда ол да риза, сен де риза боласың. Ол саган мол табыс акеп берет. Тагы неден үнөмдөмө керек? Билим алуудан үнөмдөмө керек. Ана курс кымбат экен, мына университет кымбат экен, ана китап кымбат экен деп үнөмү дирилдеп калчылдап жүргөн адамдын билими жана биликтилиги де солай төмөн болот. Арзан нерсеге жоломоо керек. Әсіресе билим алган кезде, әсіресе билимге акчасын аямаган адам түбүндө бай болот. Жолу болмой жаткан, дамымай жаткан кәсіпкерлерди карасаңыз, осы қателик жасайт. Жарнамадан акча үнөмдөйт, мамандардан акча үнөмдөйт. Сонун кийин онун жардамасы да нашар, чыгарган өнүмү да нашар. Тунушчусу да риза болмайт. Абай атабыз өзүнүн кара сөзүндө былай дейт. Мен эч бир казак көрмөдүм. Малды ийиттикпен тапса да адамгерчиликпен жумсаган. Ийиттикпен табады, ийиттикпен жумсайт. Үнөмдөөдүн аягы неге апарат? Үнөмдөөдүн аягы мындай иш касиретке апарат. Эң биринчиси осы үнөмдөп, үнөмү дирилдеп калсылдап жүргөн адам көп жагдайда бай бакыбатты бола алмайт. Өйткени ол билимге, мыкты маманга, жарнамага, кәсібін дамытуға акчаны аяды. Сонан кийин сол кедей кайырчы калпында өмүрдөн өтүп кетүү абдан мүмкүн. Экинчи, кейде үнөмдөп, тийин тебенинен жыйнап, өзүн аяп кәсіп жасап алган адам осы психология өзүнө сиңирет. Мен өз талай кәсіпкерлерди көрдүм. Кээ бирөө тіпті Аламанда келип окуп, ири кәсіпкер болуп, казыр өндүрүс жасап, бир түрлі мал өсіріп, балық өсіріп жатқан адамдардың 2-3 жыл бойы бір көйлек киіп жүргендерін көрдім. Сол ана маманға тірілдеп, қалшылдап ақша төлеген кезде не оған төлемейді, не өзі соның қызығын көрмейді. Жаңағы Абай атамыз айтқандай, иттікпен табады, иттікпен жұмсайды. Бұл екінші қасірет. Үшінші қасірет сол мол табыс тапқаннан кейін үнемдеп жүретін адам ол ақшасын игілікке жұмсамайды. Не еліне, не жақындарына, не бір жарлы жақыбайға ешкімге пайдасы тимейді. Сонымен
Onu kazak karau bay deydi. Karau. Sol ömürden ötür kезде olar ökünü bölet. Ötken son çama dünya jinadı, onu ana dünyaya alıp ket almaydı. Armız kandasın. Bizdiñ YouTube kanaldagı videolarda karap, like basıp, taratıp jürgeniñizge köp rahmet. Arnayı bizdiñ YouTube kanalında körermenderge arnap, yağni sizge arnap, men 3 gündük tegin alda jasa attı, alaman intensiv jasap çıktım. Osı 3 gündün içinde siz özüñizdiñ kolıñızdan keletin bolaşağı bar kasibiñizdi tañdap, alğaşkı jarnamañızdı berip, klientter akelip, tabıs taba bastaysız. Kasip jasaudı barınça karapayım, tüsünüktü kılıp, tiyimdi jolun körsetip beremin. Däl kazır kasipçiler online intensivte 200'den astam suransıqa ye, däl kazır kasipkerler jasap jatkan salalardıñ tizimin beremin. Barlıq suraktarınızga jeke kuratorlar jawap berip oturadı. Kasip bastauga degen korkunçtardı jeñesiz, jäne de alğaşkı kadamıñızdı bastaysız. Tömendegi siltemege ötip, tegin orun alıp koysanız boladı. Мен сизди сонда күтөмүн. Онун кызыгын не өзү көрмөдү, не эли көрмөдү, не жалпы адамзатта эч кимге пайдасы тийми кетти. Сол Абай атамыз айткандай, адамгершилик менен табысты адамгершилик менен табуу керек. Эч кимге кыянат жасамай, эч кимдин акысын жемей, адамдарга жаксылык жасаймын деп өзүнүн билимин сарка жумсап табыс тапты, сону адамгершилик менен жумсау. Адамгершілік мен жұмсау деген ең алдымен өзің қызығын көру. Сол тапқан табысыңды қыдыру, әлем аралау, денсаулығыңа аямай дұрыс тамақтану, дұрыс киіну. Дұрыс киіну дегенде бренд қуалап, бәленбай $1000 сағат тағып, бәленбай $1000 киім ки деп отырған жоқ. Абай атамыз айтқандай, сыпайы, таза, һәм бұлғап, бұлжыратып кимей киінген дұрыс дейді. Киген киімің үстіңе қонымды болса, таза болса болды. Міндетті түрде ол бәленбай 100 мың тұруды қуалап қажет емес. Бір қуаласаң қайтып адам болмағы қиын істейді Абай атамыз. Оны кербез деп айтады дейді. Кербездікке салынбай, дүние қумай, дұрыс орнына жұмсай алу, дұрыс киіне білу. Денсаулығыңа жұмсай алу. Дұрыс денсаулығыңды қамтамасыз ету үшін дұрыс жерге барып емделіп, одан ақша аямай, дұрыс жерге барып, курорттарға барып денсаулығын дұрыстап алу. Бұл адамгершілікпен жұмсау. Және де сонан кейін енді еліме, өзімнің жұртыма қандай пайда келтіремін? Қандай оқу орындарын ашуға, болайын деп тұрған балалардың жолын ашып жіберуге, соларға қажетті бір білімді беруге, қажетті бір өндіріс орындарын ашуға, ауруханалар ашуға, білім ордаларын жасауға қарай жұмсау. Бұл игілікке адамгершілікпен жұмсау деп саналады. Нені үнемдеу керек? Уақытты ғана үнемді, тиімді пайдалануға жұмсау керек. Әрбір уақытыңды өзіңе, ағайын туғаныңа, еліңе пайдалы бір іске жұмсап жатырсың ба? Уақытыңды жұмсап жатырсың ба? Жоқ, құрту. Құрту деген сөз не? Сайқы мазақ бір видеоларды көру, сериал көру, YouTube, Instagram'нан түкке тұрмайтын уақытыңды құртатын нәрселерге қарай жұмсау. Ал ақшаңды құрту деген не? Ақшаны жұмсау емес, жұмсау дұрыс орынға жұмсау, оны көбейту де. Ал құрту, түкке тұрғысыз нәрселерді алу, бәленбай костюм, бәленбай аяқ киім, бәленбай жылтырақ нәрселерді алып тастау, бұл ақшаны құрту. Өзіңе зиянды бір тамақтарға, зиян сусындарға жұмсау. Оны өзіңіз де білесіз. Ненің зияны екен. Және де бір өте қымбат роскошь дейді ғой, өте бір бағалы заттардың соңына түсіп, соларға ақша құрту. Қымбат, қымбат үйлер, қымбат, қымбат көліктер алу. Адам баласы адам баласынан ақыл, мінез, ар, ұят деген нәрсемен ғана артылу керек дейді. Басқа нәрсемен артылу деген ол ақымақтық. Ана мінген атың, көлігің қазіргі заманда тұрған үйің, соның ішіндегі бір әдемі дизайн, люстра деген сияқты. Қымбат үй алып алу. Бұның бәрі адам мен осылай озам деу, бұл ақымақтық. Сен ағайыныңнан, туғаныңнан, басқа бір таныстарыңнан озып кеттің деген сөз, ол сенен гөрі нашар тұрады. Киген киімі, ішкен тамағы, тұрған үйі сенен гөрі нашар деу. Соған қуану ол жетістікке жеткен емес, ол ақымақтық. Ол деген сөз жындылық деген сөз. Соған қуану деген. Оған қуанбау керек. Немен артылам дегенде, ақылыңмен, мінезіңмен, қоғамға тиетін пайдаңмен артылу.
Соған қарай егер қаржыңды жұмсасаң, мен Абай атамыздың сөзіне сүйене отырып айтқан ой толғамдары мен тұжырымдары мен сіз келісесіз бе? Жоқ, дұрыс емес пе? Өз ойыңызды осы жерде бөлісе кетсеңіз. Егер де дүниенің соңына түсіп кеткен, болмаса уақытын босқа құртып жүрген, болмаса ақшасын үнемдеп жетістікке жете алмай жүрген таныстарыңыз болса, соған осы видеоны жіберіңіз. Мүмкін ой салатын шығар. Ал егер келіспесеңіз, өз пікіріңізді де жаза кетіңіз осы жерге. Соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет. Егер менің осы ойларым сізге көмектесіп, бір пайдасын тигізіп жатса, онда мен өзімді бақытты адамым деп санаймын. Келесі видеоларда қандай тақырыптарды қозғағанымды қалайсыз, онда жаза кетіңіз.